Бөрлі ауданында қылмыс саны төмендеген, соның ішінде ауыр және аса ауыр қылмыстар 31,6%-ға азайып отыр. Тәртіп сақшылары жұмыс сапасын жандандырып, көрсеткішті одан әрі жақсартуды мақсат етеді. Жыл соңына дейін Ақсай қаласы мен Бөрлі ауылында жылдамдық өлшейтін құрылғылар мен 672 бейнекамера орнатылады. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда әкімшілік тәртіп бұзушылық 10%-ға, орташа қылмыстар 14%-ға азайған. Пәтер ұрлығы да едәуір төмендеп отыр, ал қылмыстарды ашу керісінше артып 93,9%-ды құрады. Автокөлікті айдап кету фактілері 8-ден 10-ға дейін ұлғайды, бірақ барлығы да дер кезінде ашылды, яғни қылмыскерлер ұсталып жауапқа тартылды. Аталған қылмыстардың жиілеуіне қаладағы автотұрақтардың аздығы себеп болып отыр. Ақсай бойынша 5 қана автотұрақ бар, олардың сыйымдылығы 70-80 көліктен аспайды. Ал аудан бойынша 14 мыңнан аса автокөлік бар екенін ескерсек, бұл теңізге құйған тамшыдай. Биылдың өзінде ауданда 2 адам өлтіру дерегі тіркеліп, қанды қол қылмыскерлер қолға түсті. Қасақана дене жарақатын салу оқиғасы 3-тен 8-ге артқан, ал қалта телефонына қол салатындардың барлығы дерлік құрықталды. Осы жылдың 6 айында 6 жол көлік оқиғасы орын алды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 фактіге көп. Салдарынан 2 адам қаза тауып, 8 адам жарақат алды. Өткен жылы 4 адам жол апатынан ажал құшып, 13-ші түрлі деңгейде жарақат алған еді. Жол көлік оқиғаларына жылдамдықты шектен асыру, қарсы бетке шығып кету сияқты құқық бұзушылықтар себеп. Қылмыстардың алдын алу бағытындағы жұмыстар да жүйелі. Осы мақсатта Ақсайда биыл 672 бейнекамера орнату жоспарлануда. Бұл қылмыстың азайып, ашу көрсеткішінің артуына себепші болмақ. Сондай-ақ мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде республикалық, облыстық және аудандық маңызы бар жолдарда жылдамдық өлшейтін құралдар қондыруда қарастырылған. Хайым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Филиман Қазыбаев, Ақжайық арнасы.